Жыл соңына дейін Павлодарда алюминийден құйма дискілерін шығаратын зауыт іске қосылады. Бұл ресейлік инвестормен бірлесіп қолға алынған жоба. Кәсіпорын өнімдері негізінен Ресей мен Қазақстанның көлік құрастыру зауыттарына жіберіледі. Көліктерге арналған дискі өндіру Павлодарда бұрын болмаған өндіріс. Десе де оған қажетті алюминий мұнда жеткілікті. Шикізат осы жергілікті зауыттан алынады. Кәсіпорын арнайы экономикалық аймақта салынбақшы. Облыс басшысы биыл өңірдің индустриялық, инновациялық дамуында оң нәтижеге қол жеткізілгендігін айтады. Өнімділік 5,6%-ға өсіпті. Облыста темір жол кластері де жақсы дамуда. Вагонға қажетті өнімдер қатары енді дөңгелектермен толғатын болды. Алда іске асырылатын ірі жобаның құны 52 миллиард теңге. Павлодар Экспо көрмесінде де белсенділік танытқан. Шара кезінде әлемнің 22 елінің 112 компаниясымен іскерлік кездесу болыпты. Соның қорытындысы бойынша қазір көкөністерді қайта өңдеуге арналған 3, энергетика саласында 2, химия, білім беру, туризм мен машина жасау бойынша бір жобадан жүзеге асырылуда. Экспо көрмесі кезінде өңірде енгізуге тұрарлық 20 жоба таңдап алынды. Олардың бірі Польша елінің жылуы мол көмір қышқыл газы аз түзілетін көгілдір көмір технологиясы. Сондай-ақ жайлауларға орнату үшін әрқайсының қуаттылығы 1 мегаватт болатын неміс жел құрылғыларында сатып алу көзделуде. Жалпы өңірде индустрияландыру картасы аясында 35 жоба жүзеге асырылуда. Ағымдағы жылы оның құны 271 миллиард теңге болатын 8-ін іске қосу көзделген. Ердәулет Байдулаев, Батырбек Ғаділбеков, қорытынды жаңалықтар.